Мен бұл мұңбалы олимпиадасы жайлы өзімнің сынып жетекшімен естідім. Өзімнің сынып жетекшім осы мұңбалы олимпиадасына ертіп апарды. Бірінші этапта бізде аса сұрақтар қиын болған жоқ, ал екінші турда енді іріктеу болғаннан кейін сәл қиында болды. Мен қазіргі кезде республикалық физика-математика мектебінде оқимын, 7-5 сыныбында. Маған FMOSHI мектебінде физика пәні өзіме қатты ұнайды. Физика пәнінен беретін өзімнің сынып жетекшім болғандықтан сабақтарды қызықты қылып өткізеді, эксперименттер көп болады. РФМШ мектебі Қазақстандағы ең мықты мектептердің бірі деп есептеймін. Мен бұл мектепте оқығаныма қуаныштымын, және де өзімнің сыныптастарыммен жақсы қарым-қатынастамын, өзіме достар таптым. Мен мұңбаласы олимпиадасына барлық балаларға қатысуға кеңес беремін, себебі бұл олимпиада балаларға болашағына үміт береді. Осы этаптарда өзінің бар білімін салып, өзінің болашағы үшін тырысса деп